Ассаламу алейкум. Тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Нұрбек Жәлел. Байқоңыр өңірінде тұратын Қазақстан азаматтары отандық медицинаның игілігін көреді. Бұл туралы парламент сенатының жалпы отырысында денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов мәлім етті. Бүгін жоғарғы палата депутаттары Ресеймен арадағы Байқоңыр кешенін жалға алу жағдайында ғарыш айлағының қызметкерлері мен Байқоңыр қаласының Төретам мен Ақай кенттерінің тұрғындарына медициналық қызмет көрсету тәртібі туралы келісімге өзгерістер енгізу жөніндегі хаттаманы ратификациялау туралы заңын қабылдады. Министрдің айтуынша, бұған дейін 48 мыңнан астам қазақстандық медициналық көмекті тек ресейлік ұйымдардан алып келді. Енді ол жақтың халқы да тегін медициналық қызметке қол жеткізеді. Айта кетейік, биыл Байқоңырда 30 мың адамға арналған емхана ашылды. Ал сенатор Бекмырза Еламанов заңнаманың кейбір тұстарын әлі де қайта қарау керек деп санайды. Заң жобасының 4-ші бабында Байқоңыр ғарыш айлағы мен Байқоңыр қаласындағы барлық халықтың санитарлық эпидемиялық саламаттылығын қадағалауды және санитарлық эпидемияға қарсы профилактикалық іс-шараларды Ресей Федерациясының заңнамасына сәйкес Ресей тарапының өкілетті органдары мен федералдық медициналық ұйымдар жүзеге асырады деп көрсетілген. Осы мәселе кеше кездесуге барған кезде тұрғындар арасында алаңдаушылық туғызып отыр. Емдеу мәселесі қазақстандық медициналық мекемелерде, ал жағдай профилактикалық эпидемияға қарсы іс-шаралар, екпелер, вакциналар Ресей мекемелерінде. Осы екі жақтылық бір түсініспеушілік тудырмай ма? Осы келісімнің негізінде жалпы қаладағы санитарлық эпидемиологиялық бақылау Ресей мекемелерімен ұйымдастырылған, бірақ қазақстандық кейбір қазақстандық мекемелерде, мысалы мектептерде, сонымен қатар жаңағы айтып отқан медициналық ұйымдарда қоғамдық денсаулық бақылау комитетінің территориалдық департамент қызметкерлерімен бақылауына алынады. Әрине, бұл қазір күнде осылай ұйымдастырған. Жалпы бұл мәселе бойынша біз Ресей жағынан әріптестерімізбен байланысуда. Көп мәселелер көтеріліп жатқан жоқ, бірақ келешекте бұл мәселені шешуге тырысамыз. Ал осы сенатта сөз болған Байқоңырда Қазақстан мен Ресейдің бірлескен бәйтерек ғарыштық зымыран кешенін құру жобасы қолға алынғаны белгілі. Одан бөлек Біріккен Араб әмірлігі де қомақты инвестиция құюға ниетті. Яғни олар жеңіл жерсеріктік спутниктерді ұшырмақ. Демек ғарыш айлағының келешегі кемел. Дегенмен Байқоңыр қаласы мен оның маңындағы Төретам және Ақай елді мекендерінде шешімін күткен мәселе көп. Қордаланған түйткілдер Қызылорда облысы әкімдігі мен Байқоңыр қаласы әкімшілігінің бірлескен мәжілісінде талқыланды. Тақырыпты Нұрлан Жақыпбеков толықтырады. Алдағы уақытта Байқоңырдағы Қазақстан азаматтарына отандық медицина ұйымдарында көмек алуға мүмкіндік берілуі мүмкін. Осыдан 2 жыл бұрын Жұлдызды қалашықта облыстық медицина орталығының филиалы ашылған болатын. Ал биыл 30 мың адамға қызмет көрсетуге қауқарлы емхана ашылды. Бүгінде оған 14 мыңнан астам адам тіркелген. Егер екі ел арасындағы келісім мақұлданса, айтулы мәселе оң шешімін табады. Осы жылдың аяғында ратификация болғаннан кейін негізі жұмыс жасамайтын, сонымен қатар әлеуметтік топ соның ішінде балдар бар, зейнетке шыққан қызметкерлер, адамдар бар, солардың барлығы осы Қазақстан емханасына келіп тіркеледі. Біз 30 мыңға дейін адам келеді, тіркеледі деген болжам жасап отырмыз. Байқоңырда босап қалған ғимараттарды да тиімді пайдалану маңызды. Бұл нысандарды Қазақстан меншігіне алып, мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында жаңғырту жоспарда бар, дейді мамандар. Осылайша Байқоңырдағы қазақстандық балабақшалар қатарын көбейту көзделіп отыр. Қазір енді айтатын болсақ, бірақ балабақша деп айттық қой енді, болашақта тағы да 4 балабақша, жекеменшік әріптестік арқылы 4 балабақшаны іске қосуға болатын мәселе қаралып тұр қазіргі таңда. Оның 2 балабақшасы бойынша мәселе қазір таңда шешілді. Ол бизнес кәсіпкерлеріміз табылды. Байқоңырда тұрғын үй салуға және су кәріз жүйелерін жаңғырту үшін техника-экономикалық негіздеме құжаттарын әзірлеуге облыстық бюджеттен айрықша жағдайлар негізінде қаражат бөлінген. Алайда жоспарға тізілген жобалар көп. Қаланың инфрақұрылымы сын көтермейді. Тозығы жеткен жолдар да аз емес. Газдандыру мәселесі тағы бар. Оны шешуге қалашықтың бюджеті жеткіліксіз. Сондықтан екі елдің де мүддесіне сай ортақ қаржы көзі қажет.
Осы жыл сайын Ресей тарапы 115 миллион болса Қазақстанға төлеп отыр. Соның бір бөлігін осы Қазақстан байқоңыр мен Төретамаққа бөлу мәселесін қойылды. Ол мәселесі предварительно алдын ала қазір ешкім жоқ деп атқан жоқ. Біз енді қазір үш министрлікпен экономика, ұлттық экономика министрлігі, қаржы министрлігі, сонымен қоса жағы оборона министрлікпен жұмыс жасап жатырмыз. Біз енді сенімдеміз, оң шешім табылады дегенде. Байқоңырға іргелес Төретам мен Ахай елді мекендері де екпінді дамудан қалыс қалмауы керек. Себебі бұл ауылдар келешекте қаланың шағын аудандарына айналады дейді мамандар. Бұған дейін аталған аумақтардың бас жоспары әзірленген болатын. Енді оны нақты іске асыру үшін арнайы жол картасы дайындалады. Нұрлан Жақыпбеков, Қанат Еңсебаев, Руслан Айтпамбетов, Хабар 24, Қызылорда облысы. Елімізде соңғы жылдары толық емес отбасылардың саны артып келеді. Сондай-ақ Қазақстандағы әрбір үшінші жанұяның шаңырағы шайқалып, ерлі зайыптылар ажырасады екен. Бұл туралы бүгін еліміздің мемлекеттік хатшысы отбасының қоғамды жаңғыртудағы рөліне арналған жиында мәлімдеді. Гүлшара Әбдіқалықованың айтуынша, ажырасу деректері көбіне жастар арасында жиі кездеседі. Сонымен қатар ол отбасы саясатының мемлекеттің әлеуметтік саясатындағы басты бағыттарының бірі екенін атап өтті. Осы бағытта Қазақстан Республикасының 2030 жылға дейінгі отбасылық және гендерлік саясат жөніндегі тұжырымдамасы қабылданды. Балаларға құқық жөніндегі уәкіл институты құрылды. Отбасы күні белгіленді. Және осы алдағы күндері мерейлі отбасы ұлттық үлкен конкурсы өткізілетін болады. Ал Қытайда керісінше демографиялық ахуал ушығып барады. Тіпті қытайлық профессор екі баласы жоқ жасы 40-қа дейінгі азаматтарға салық салу керек деп ұсыныс тастап, ол қоғамда қызу талқыланып жатыр. Елдегі демографиялық өсімді көтеру жөніндегі құжаттың жобасы Компартия газеті саналатын Синьхуа Дейлиде жарияланды. Халық санын көбейту үшін баласы жоқтар салық төлеуге қалай қарайды? Тілшіміз Нұрбек Бекен тыңдап көрді. Нанжин университетінің екі ғалымы елдегі демографиялық ахуалға алаңдаулы. Лю Чубау мен және ресми мәліметтерді жан-жақты зерделеп, бала туысын арттыру үшін тың ұсыныс жасады. Олардың ойынша 40-қа дейінгі екі баласы жоқ азаматтардың айлығынан салық алынуы керек. Ақша аналар қорына аударылып отырады. Салық төлеушінің отбасында екінші бала туса, ақшасы қайтарылып, жүргөкпұл мен декретті демалысқа шығуына орай көмек көрсетіледі. Ал бір баламен шектелген, немесе мүлде отбасын құрмағандардың төлеген салығы зейнеткерлікке шыққанда толығымен қайтарылады. Ғалымдардың осы ұсынысын жергілікті әлеуметтік желіде халық қызу талқылады. Басым бөлігі ақылға сыймайды деп пікір қалдырған. Біз де бейжіңдіктердің пікірін сұрап көрдік. Менің бір балам бар. Оны оқытып жеткізу үшін жақсы табыс керек. Халық санын көбейту үшін халықтың өзіне салық салу дегеніміз күлкілі сияқты. Ана мен баланы қолдау мемлекеттің міндеті болуы керек. Бейжің, Шанхай сияқты қалаларда тұрмыс қымбат, сондықтан көпшілігі бір баламен шектеледі. Бала тууды арттыру үшін кешенді бағдарлама керек. Әрине, бұл ұсыныстың қабылдануы екі талай. Дегенмен нәнжиндік ғалымдар Қытайдағы бала туу көрсеткішінің төмен екенін дәйектермен келтірген. Ұлттық статистика бюросының мәліметі бойынша, биыл 6 айда дүниеге келген сәбилер саны 2017 жылмен салыстырғанда 15-20 пайызға кем болды. Былтыр Қытайда 17 миллион 230 мың бала туған. Бұл 2016 жылмен салыстырғанда 630 мың балаға аз. Ғалымдар осыған алаңдаулы. Естеріңізге салайық, Қытай үкіметі елдегі демографиялық жағдайды реттеу үшін әрі халқының басым бөлігі қартайып бара жатқандықтан бір отбасыға бір бала саясатын алып тастаған болатын. 2016 жылдан бері қазір қытайлық отбасыларға екі бала сүюге рұқсат. Бірақ әзірге нәтиже шамалы. Нұрбек Бекен, Жаңсуй, Хабар 24, Бейжіңнен. Қытайда демографиялық мәселе күннің басты тақырыптарының қатарында болса, әлемде ядролық қарусыздану мәселесі желдей есіп тұр. Үшінші Корея аралық саммит 18-20 қыркүйек аралығында Корей халық демократиялық республикасында өтеді. Бұл туралы Пхеньянда өткен Оңтүстік Кореяның арнайы өкілімен Ким Чен Ынның кездесуінен соң белгілі болды. Сондай-ақ бұл жиында Ким Чен Ынға арнайы өкіл Корея республикасының президенті Мун Чжэ Иннің жолдауын жеткізген.
Ал Корея Халық Демократиялық Республикасы көшбасшысы арнайы өкіл арқылы Ақшқа үнді жіберді. Бұл туралы Шартара байдарында толығырақ Жансылу Дүйсенәлі зерттеп көрді. Жансылу, кеш жарық, жалпы Корея аралық саммит өтетіні белгілі. Ал оңтүстік Кореяның арнайы өкілі арқылы жолданған үндеулер не туралы екен? Январбек, бұл жолдаудың мазмыны барлық бақ өкілдеріне құпия болып отыр. Дегенмен Корея Халық Демократиялық Республикасының көшбасшысы Ким Чен Ын мәлімдеме жасады. Ол туралы алдағы айдарда айтатын боламын. Қытайда демографиялық мәселе күннің басты тақырыптарының бірі болды. Үшінші, кореяаралық саммиттің басты тақырыбы Корея түбегін толықтай ядролық қарудан адай ету. Бұл туралы оңтүстік Кореяның арнайы өкілі Чон Ийон кездесуден соң мәлімдеді. Оның айтуынша, Ким Чен Ынның 2021 жылы Дональд Трамптың президенті қызмет аяқталғанша ядролық сынақ өткізетін барлық нысанның көзін жоймақ. Корея Халық Демократиялық Республикасының көшбасшысы Ким Чен Ын Корея түбегін толықтай ядролық қарусыздандыруға дайын екендігін жеткізді. Және ол үшін тек оңтүстік Кореямен ғана емес, Америка Құрама Штаттарымен де тығыз ынтымақтастық орнатуға әзір. Бұл арқылы 70 жылға созылған соғысқа нүкте қойылмақ. Иә, маусым айында Сингапурде АКШ президенті Дональд Трамп пен Корея Халық Демократиялық Республикасының көшбасшысы Ким Чен Ынның тарихи кездесуі өткен болатын. Онда тараптар ортақ келісімге келді. АКШ оңтүстік Кореяда әскери жаттығу өткізуден бас тартты. Ал Корея тарапы ядролық сынақ жасауға арналған нысандарының көзін жоюға уәде берді. Біз ортақ келісімге келдік. Ким Чен Ынның өз халқы үшін бейбіт болашақ қамтамасыз етуіне мүмкіндігі бар. Кез келген ел қарулы қақтығысқа түсе алады. Тек батылдары ғана өз еліне бейбіт өмір сыйлап, халықтың қамын ойлайды. Бұл Сингапурдегі кездесуден соң Трамптың жасаған мәлімдемесі. Солтүстік Корея көшбасшысы да бұл келісімге қол қоюды екі тарап арасындағы қарым-қатынастың жаңа кезеңі деп атады. Дегенмен бұл кездесуден соң Корея Халық Демократиялық Республикасы тарапынан ядролық қарусыздандыру жолында ешқандай шара қабылданбады. Сәйкесінше бұл әрекетке Трамптың көңілі толмай, мемлекеттік хатшысы Майк Помпео оның оңтүстік Кореяға жоспарланған сапарын кейінге қалдырды. Менің ойымша біз Корей түбегі тарапымен ядролық қарусыздандыру жолында толықтай келісімге келмеген сияқтымыз. Олардың тарапынан құжатқа қол қойылған соң ешқандай шара қабылданбады. Сондай-ақ Қытаймен арадағы сауда соғысына байланысты олар Корей түбегіндегі қарусыздандыруға көмектесіп жатқан жоқ. Жақын арада бұл кездесу жүзеге асады деген сенімдемін. Трамптың бұл мәлімдемесімен Ким Чен Ын келіспейді. Бұл туралы ол кеше оңтүстік кореялық арнайы өкілмен өткен кездесуден соң мәлімдеді. Оның айтуынша, Пхюнгере полигонын бұзған соң онда ядролық сынақ жүргізу мүмкін емес. Ол халықаралық қоғамдастық Пхеньянның әрекетін бағаламай отыр деп өз ойын білдірді. Тараптардың осындай мәлімдемесінен соң АКШ пен Корея түбегі арасында келісім бұзылуы мүмкін бе деген сұрақ туындайды. Ал оның жауабын кореялық саммиттен соң білетін боламыз. Әнуарбек, сөз кезегі өзіңде. Рахмет, Жансылу. Бүгін Нью-Йоркте Біріккен Ұлттар ұйымында алғаш рет халықаралық ядролық қаруды сынауға қарсы күні аталып өтуде. Шара жоғары деңгейдегі ресми пленарлық отырыс форматында өтеді. Сағат 20-да шығатын орыс тіліндегі жаңалықтарымызда тікелей эфирде отырыс барысы көрермен назарына ұсынылады. Ал біз әзірге ядролық қарусыздану тақырыбына қатысты туындаған бірнеше сұрақты Еуропалық құқық жөніндегі институт директоры Марат Башимовтан сұрап көрсек. Марат Советұлы, құрметті көрермендер, тікелей эфирге сәлден кейін біз қосыламыз міндетті түрде. Сол себепті жаңалықтарымызды әрі қарай жалғастыра береміз. Жаңалықтарымызды аймақтардан келген ақпараттармен жалғастырамыз. Павлодарда қатты жауын жаңбырдан кейін жерасты суы тағы да көтерілді. Ал Ақтөбеде мұнай ұрлаған қылмыстық топқа қатысты сот жалғасты. Өзге де ақпараттар алдағы топтамада.
Толасы жауған жаңбыр Павлодарды Венецияға айналдыруы мүмкін. Табиғаттың тосын мінезінен екінші Павлодар шағын ауданы қатты зардап шегіп, жағдайы ушығып кетті. Салдарынан жерасты суларының деңгейі тағы көтерілді. Бүгінде су басқан үйлердің қатары 500-ге жетті. Кейбірі тұруға жарамсыз болып қалды. Сондықтан жаңа баспана салып жанталасқан жұрт қыс түскенше үй тұрғызып алсақ дейді. Басаяғы 15 көшенің үйін су басып қалды. Күрмеулі мәселені шешу үшін алып қазан шұңқыр салдым жатыр. Себебі қолданыстағы сорғылардың қуаттылығы су соруға жетпейді. Ақтөбе облыстық қылмыстық істер жөніндегі ауданаралық сотында Қазақстан мен Беларусь азаматтарына қатысты қылмыстық істі қарап жатыр. Топ мүшелеріне мұнайды заңсыз тасымалдады, сатты және заңсыз кәсіпкерлікпен айналысты деген айып тағылды. Қылмыстық топ 2016 жылдың 90 айында ұсталды. Олар кен орындарынан ұрланған қара алтынды Ақтөбедегі мұнай өңдеу зауытына жеткізіп, әрі қарай темір жол арқылы қырғыз еліне жөнелтіп отырған. Барлығы 13 мың тоннадан астам шикі мұнайды құжатсыз тасымалдаған. Мемлекетке келген шығын 1 миллиард 435 миллион теңге болады. Атырауда молла тонаумен айналысқан қарақшылар ұсталды. Жергілікті полиция қызметкерлері тұрғындардың арызынан кейін ұрлықшылардың ізіне түсіп, марқұмдардың бейітін тонағандарды қолға түсірді. Күдіктілері тағылған айыппен келісіп, православ зиратын жеті рет жайпап кеткендерін мойындады. Жалпы жағастататын осы жағдай тамыз айында жиі қайталанды. Қарақшылар бір аптаның ішінде 10-нан аса бейіттің темір шарбақтарын бұзып әкеткен. Енді ұсталғандар 3 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Ақмола облысында айыппұл төлеуден жалтарып жүрген жүргізушілер саны 24 мыңнан асты. Көлік иелері қазынаға 200 миллион теңге берешек. Бүгінгі күнге дейін оларға 550 миллион теңге көлемінде әкімшілік айыппұл салынған. Полиция қызметкерлері жыл басынан бері 7 мәрте борышкер акциясын өткізіпті. Оның нәтижесінде 241 темір тұлпар айып тұрағына тоғытылып, 351 миллион теңгеден астам айыппұл өндірілді. Қазір Көкшетауда айыппұлы бар автокөліктерді автоматты түрде анықтайтын ақылды бейне камералар орнатылған. Алайда ауылдарда жасырынып жүрген көліктер әлі де бар. Құрметті хандар мен мырзалар, техникалық ақауларға байланысты кейінге қалдырылған тікелей эфирге қайта ораламыз. Естеріңізге сала кетейін, бүгін Нью-Йоркте Біріккен Ұлттар ұйымының алғаш рет халықаралық ядролық қаруды сынауға қарсы күні аталып өтуде. Шара жоғары деңгейде ресми пленарлық отырыс форматында өтіп жатыр. Сағат 20-да шығатын орыс тіліндегі жаңалықтарымызда тікелей эфирде отырыс барысы көрермен назарына ұсынылады. Ал біз әзірге ядролық қарусыздану тақырыбына қатысты туындаған бірнеше сұрақты Еуропалық құқық жөніндегі институт директоры Марат Башимовтан сұрап көрсек. Марат Советұлы, кеш жарық, сіз тікелей эфирдесіз. Марат Советұлы, Солтүстік Корея мен ақ шарасындағы келісім нәтиже көрсетті деп ойлайсыз ба? Жалпы Біріккен Ұлттар ұйымы бүгінгі Біріккен Ұлттар ұйымы алғаш рет аталып өтіп жатқан халықаралық отырыста осы мәселе көтерілді және оның салмағы бола ма? Бүкіл Біріккен Ұлттар ұйымында біздің елбасымыз да авторитет деген, қазақша авторитет деген бар ғой, ел жоқ дейміз бір жағынан. Өйткені біздің Семей полигон бәрі біледі, Невада полигон бәрі біледі. Бірақ өзіміз білеміз, 91 жылы елбасы өзіңдің жарлығымен осындай бәрді де өзің тартып тастады. Неге? Өйткені керек жоқ бізге Қазақстанға. Біз мемлекеттіміз, мемлекеттік, біз Біріккен Ұлттар ұйымына кірдік. Біздің ең маңызды мәселеміз тәртіп. Бәр жағынан сақтанды біз соң қолдау керекпіз. Сол жағынан елбасының бір 198 мемлекет бәр қолдайды. Оның ішінде айтып өту керек. Өйткені қазір біз Совбез дейді ғой, онды бәрі біз қолдамай салымыз. Бәріміздің біз ұсыныстарымыздың бәрінде Марат Мырза, бәрді қолдайды мемлекеттер. Жақсы, жауабыңызға рахмет. Тағы да бір сұрақ. Енді әлемде сауда соғысы көрініс алғанын білесіз. Осы мәселе Корея түбегін ядролық қарудан ада етуге кедергі келтіру мүмкін бе? Қалай ойлайсыз? Отшықшын айтса, біз қорқамыз.
Шай, я как да, Америка, Америка, брак, шнайца, Казахстан, она, Ельбасы, Солгана, Юткуна, он басында, Түркияның алдында, Сирияның конфликтін алдында, сонанген ал, басқа конфликтін алдында, Солгана кісіді, серен болды, болды. Оны, кімді білет, Путин, Путин да білет, он басында, Американың президенті білет, сол басында, біз сол кісіні, Ельбасында қолдаймыз, Юткуна, Марат Мырза, жауабыңызға рахмет, көп-көп рахмет, тікелей байланысқа шыққаныңызға, құрметті көрермен, тікелей байланысты Марат Башимов болған еді, біз әрі қарай жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Таукен және шақталық қондырғылар дайындайтын заманауи кәсіпорын, обырға қарсы дәрі-дәрмек шығаратын фармацевтикалық зауыт және қала ауқымын кеңейтуге арналған ауқымды жоба. Бүгін түсауа Қарағанды облысына жұмыс сапарымен барған мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев өндірістік өлкедегі іргелі істермен танысты. Әсіресе Қарағанды қаласының жаңа орталығы жобасына ерекше назар аударды. Себебі жақын арада онда күрес орталығы, алып бассейн кешені, мәдениет ошақтары және көптеген тұрғын үйлер пайдалануға беріледі. Яғни қала жары айрықша кейіпке енбек. Әріптесім Рауан Мыңбаев рет-ретмен. Кенді өлке Қарағанды еліміздің өндірістік орталығы. Арқа төсінде мыс пен мырыштың, көмір мен алтынның, темір мен болаттың қоры мол. Өлкедегі өндіріс орындарына Таукен және шахта жабдықтарының басым бөлігі бұрын тек шетелден тасымалданатын. Қазіргі жағдай мүлдем басқа. Машина жасау саласындағы мына кәсіпорын қажеттілікті толық өтеп, мемлекет басшысы міндеттеген индустрия 4.0 элементтерін енгізіп үлгерді. Вот мы сегодня уже в 2018 году практически на 100% подняли объем производства. Зауыт жылына жалпы көлемі 11 000 тоннаға жуық бұйым шығарады. Мәселен, кен өндіретін ауыр техникалардың бөлшектері, көмір шығару жабдықтары осында жасалады. Біздің компания 800 адам істеп атыр. Мына цехта 38 оборудование тұр. Қазақстанда осы сияқты зауыттар жоқ. Осы зауыт ол деген Қазақстан бірінші. Кәсіпорынды құрудағы негізгі мақсат импорттың үлесін азайтып, экспортты ұлғайту. Бұдан бөлек жас мамандарды оқытып, кәсіби шеберлігін шыңдау да басты міндет. Мәселен, компания былтыр жергілікті мемлекеттік университетпен бірлесіп, дуальды негізде 30 студентті оқытып, еңбек майданына қосса, биыл 70 жас Таукен шахталық бұйымдар өндірісінің қыр-сырына қанығуды бастады. Сізбен осылай жүздесіп отырғанымызға бізге үлкен мәртебе, абырой, үлкен және де сізге қош келдіңіз деп айтқымыз келеді және де үлкен рахмет сізге. Красивый завод какой. Таких заводов много на свете. Оборудование наличное. Затачивает очень тонкие детали. И вы это создаете. А мы там стоим. Қазақстан бойынша бірегей тағы бір қарағандылық кәсіпорын фармацевтика саласында жұмыс істейді. Мұнда да мемлекет басшысы айқындаған міндеттердің нәтижесі айқын көрініс тапқан. Компания нарықта бұрыннан бар. Алайда таяуда биотехникалық препараттар өндірісін жолға қойып, обыр ауруын емдеуде таптырмас дәрі-дәрмек шығарып келеді. Келер жылы біз трастузумаб препаратын қазақстандық емдеу мекемелеріне ұсынатын боламыз. Бұл дәрі сүт безі және асқазан қатерлі ісігінің алдын алуға арналған. Біз миокард инфарктісін емдейтін өнімдерді де шығарамыз. Оған келер жылы қазақстандық дәрігерлер қол жеткізе алады. Сонымен қатар инсулин, гларгин препаратын өзімізде шығаруды жоспарлап отырмыз. Елбасы тек Қарағанды өңірі үшін ғана емес, тұтас еліміз үшін маңызды кәсіпорын жұмысына оң баға берді. Сондай-ақ өңірдің медицина саласына енгізілген цифрлық жүйелермен танысты. Мәселен, аймақ жұртшылығы қазір арнайы мобильді қосымша арқылы жедел жәрдем шақырып, дәрігерге кезекке тұрып, тіпті шалғайда тұратындары тиісті диагноз ала алады. Мемлекет басшысы өндіріс орындары мен денсаулық сақтау саласының әлеуетін бағамдап болған соң, қаланың жаңа орталығына ат басын бұрды. Қаладағы жаңа орталық құрылысы да жоба жүзінде қалып отырған жоқ. Қазірдің өзінде пайдалануға берілген тұрғын үйлер мен әлеуметтік нысандар бар. Болашақта мұнда спорт кешендері, білім ұшақтары және денсаулық сақтау мекемелері бой көтереді. Ал мына құрылысы қарқынды жүріп жатқан тұрғын үйлер алдағы уақытта Нұрлы жер және 7-20-25 бағдарламалары аясында тұрғындардың игілігіне беріледі. Шахар халқы қазір 502 мыңға жетті. Соңғы 7 жылда облыс орталығына көшіп келгендердің саны 30 мыңға ұлғайған. Көрсеткіш алдағы уақытта да көбейе түсу үшін тұрғын үй қорын молайту қажет.
Осы мақсатта облыс басшылығы жаңа қала орталығының құрылысын бастап кетті. Ол оңтүстік батыс бағытқа қарай 1200 гектар аумаққа орналасады. Сіздің тапсырмаңызбен дворец школьников салды. Сіз тапсырдыңыз, осы қалаға тарту ретінде. Дворец школьников. Мынау плавательный бассейн жерде 50 метрлік. Теміртаудан бар, кезінде сіз сол кезде салдырғансыз. Мынау биыл біз Қарағандыда осыны мынаны келесі жылы бастаймыз, мынау биыл бастаймыз. Құрылыс жұмыстарына жеке инвесторларда белсенді атсалысуда. Мәселен, әйгілі кәсіпқой боксшы өңір тумасы Геннадий Головкин осында бой көтеретін ірі спорт кешендерінің бірін қаржыландырмақ. Бұдан әрі президент жаңа қала орталығында салынған достық үйінде болды. Нысан көп этнос өкілі тату-тәтті тіршілік ететін өңірдің бой тұмары іспеттес. Оның сәулетті үлгісін елбасы да ерекше бағалап, жергілікті қоғам белсенділерімен кездесу өткізді. Қарағандыға келу мен үшін өте қуанышты мәселе. Өмірімнің ең асыл 20 жылын осы Қарағандыда Теміртауда өткіздім. Көп азаматтармен жора жолдас болдық алғанға дейін. Сондықтан Қарағанды мен үшін ыстық өңір. Облыс индустрияның жүрегі Қазақстанның, бұрыннан да солай болатын. Инженерлік білімнің орталығы, ең өндірісі өскен өркендеген облыс танылатын, сенген шахтерлардың қаласы. Сондықтан Қарағандының тынысы барлығы әр уақытта менің көз алдымда болады. Президенттің кенді өңірге сапары екі күнге жалғасады. Мәселен, ертең елбасы бір кездері өзі еңбек жолын бастаған Теміртау металлургия комбинатына барып, өндіріс барысымен танысады. Рауан Мыңбаев, Жандос Бидабаров, Асхат Әзіретханов, Хасен Омарқұлов, президент телерадио кешенінің көмегімен Қарағанды облысынан. Қарағанды облысы өңдеу өнеркәсібіндегі өсім бойынша көш бастап тұр. Өткен жылы өндірістегі өнім көлемі 5% артып, 2 триллион 300 миллиард теңгеге жеткен. Соның арқасында экономиканың өзге де салалары түрленіп, қаншама инновациялық жобалар жүзеге асты. Мыңдаған адам жұмыс тапты. Білім мен медицина салалары қатар дамып, жүздеген отбасы қоныс тойын тойлады. Кенді өлкенің бүгінгі тынысын өңірдегі тілшіміз Ардақ Асылханұлы айтып берсін. Қарағанды облысында алдағы 5 жылда 25 ірі инновациялық жоба жүзеге асады. Оның 5-еуі биыл іске қосылмақ. Мәселен, Жәйремде кен байыту комбинат салынып жатыр. Ал Теміртаудағы металлургиялық комбинат тұңғыш рет 4 миллион тонна болат өндірген. Сонымен қатар Жезқазған мыс қорыту зауытындағы екінші пеш жөнделіп, келер жылы өнім көлемін 400 мың тоннаға жеткізу көзделіп отыр. Қазір облысымызда 25-тен астам ірі инвестициялық жобалар бар. Олардың ең төменгісі 10 миллиард теңгеден асып отыр. Олар барлығы үлкен. Көбінесе ол жаңағы шикізатты өндеумен байланысты. Біздің мақсатымыз жыл сайын өндеуші өнеркәсіптің өсімін 5%-дан жоғалтпау. Қазіргі кезде 5.5-5% көрсетіп отырмыз. Кенді аймақта тұрғын үй құрылысы да қарқынды жүргізіліп келеді. Тек биылғы жылдың өзінде нұрлы жер бағдарламасы бойынша 3500 пәтер салынбақ. Қазіргі күні соның тең жартысы тапсырылып, мыңдаған жанұя қоныс тойын тойлады. Қосылғанымызға 3 жыл болды. Үйді көп күттік, өте қуаныштымыз, риза болып жатырмыз, ризалықтан тіпті жылап жібердік барлығымыз. Сол алғысымыз шексіз. Конституция күні осы барлықтарына құтты болсын, әр отбасы осында елге жете берсін. Қазір Қарағанды облысы денсаулық сақтау саласын цифрландыру бойынша да алдыңғы орында тұр. Осы бағытта қолға алынған жаңа жобалардың бірі дағдарыс орталығы. Қазір өңірдегі емдеу мекемелерінің басым бөлігі осы ақылды жүйеге қосылған. Мәселен, Шалғай ауылда бір адам қатты сырқаттанып қалса, оған білікті дәрігерлер қалада отырып қашықтықтан көмек бере алады. Яғни сырқаттың диагнозы ғаламтор арқылы бірден орталыққа түседі де, дәрігерлер қандай ем жасау қажеттігі жөнінде жедел шешім қабылдайды. Мұндағы мамандар жылына қан тамыр ауруларына шалдыққан 2000 адамға жәрдемдеседі екен. Ал апта сайын инсульт талған 85-90 адамға дейін түседі. Біздің инсультациялықтарымызға бір жылдың ішінде 500-ден аса науқастар инсультпен келеді. Сол науқастарға біз ангиографияны жасап, тромбоэкстракция жасауымызға мүмкіндік бар. Тромбоэкстракция жасалып атыр. Бізде бір айда біз 5 тромбоэкстракция жасаймыз қазір. Айта кету керек, соңғы жылдары өндіріс өңірде тек металлургия мен көмір ғана емес, өзге де тың жобалар жүзеге асып жатыр. Айталық, алдағы бірер жылда Саран мен Балқаш қаласы және Ағадыр кентінің маңайында күн станциялар салынбақ. Олар келешекте 190 мегаватт ток көзін өндіреді. Ардақ Асылханұлы, Сайлау Игіліков, Әсет Асайынов, хабар 24, Қарағанды облысынан.
Қарағанды облысы Қазақстан экономикасын өрге сүйреген бірден-бір өңір. Өйткені бұл аймақ елімізде өнеркәсіптік өндіріс көлемі бойынша алдыңғы қатарда. Биыл аймақтың өңдеу өнеркәсібіндегі экспорт көлемі 4,5 миллиард теңгені құрады. Бұл өткен жылғымен салыстырғанда 15%-ға артқан. Қаңтар мен шілде аралығында аймаққа тартылған инвестиция көлемі 30%-ға өсті. Сондай-ақ облыстың ауыл шаруашылық саласы да қарқынды дамып келеді. Былтырғымен салыстырғанда биыл бидай экспорты 10 мың тоннаға өсті. Сатылған ұнның көлемінде 21 мың тоннаға артып. Былтыр жергілікті шаруалар 5,5 мың тонна зығыр саудалаған. Биыл оның көлемі 6600 тоннаға асты. Қарағанда инновациялық ірі жобаларды қаржыландырып отырған инвесторлар қамқорлыққа алынды. Мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Қарағанды облысы бойынша департаменті енді бизнесмендердің ісіне бөгет жасап, заңсыздыққа жол берген мемлекеттік мекемелерді аяусыз жазаламақ. Қазірдің өзінде бұл бағытта 3-1 инвестормен екі жақты меморандумға қол қойылды. Бірақ департамент кәсіпкерлерден де адал жұмыс істеуді талап етпек. Айта кетейік, бұл үш компанияның өңір экономикасына құйып отырған инвестициясы 1 триллион теңгеден асады. Өкінішке орай, бизнес жүргізу барысында көптеген әкімшілік кедергілер кездесіп жатады. Мемлекеттік мекемелердің кейбірі артық құжаттар талап етеді, немесе уақытында жасап бермейді. Соның салдарынан жұмысымыз тұралайды, ал біздің әр күніміз қымбат. Енді келісім аясында осындай заңсыздықтар болып жатса, департамент бізге көмек қолын созатын болды. Елімізге Монголиядан 830 көлік заңсыз кіргізілген. Бұл туралы мемлекеттік кірістер комитетінің мамандары мәлімдеді. Олардың айтуынша, тіркеусіз жүрген темір тұлпарлар Қазақстанға Ресей елі арқылы тасымалданған. Қазір осы деректер бойынша бірнеше қылмыстық іс қозғалып, жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің мамандары айыптыларды анықтап жатыр. Осы тұста 2023 жылдан бастап отандастарымыз Армениядан автокөліктерді біздің мемлекетке кедендік төлемсіз өткізе алады. Ал іргелес қырғыз елінен сатып алынған машиналарды Қазақстанға 2025 жылдан бастап ешбір кедергісіз жеткізуге мүмкіндік туады. Ал оған дейін аталған мемлекеттерден жеткізілген көліктерді ел аумағына өткізу кезінде міндетті түрде кедендік төлем алынады. Қырғызстанда 2014 жылдың 1 қаңтарынан бастап 2020 жылдың 1 қаңтарына дейін рәсімделген автокөліктер және Арменияда 2014 жылдың 10 қазанынан бастап 2020 жылдың 1 қаңтарына дейін рәсімделген автокөліктер Қазақстан Республикасында шетелдік тауарлар болып табылады және кедендік бақылауға жатады. Осындай автомобильдер тек Армения және Қырғызстанда тұратын тұлғалар, азаматтар Қазақстан Республикасына уақытша әкеле алады. Петропавлда шенеуніктер мен кәсіпкерлердің соты аяқталды. Іскер азаматтар қалалық әкімдіктің олардың сауда нүктелерін сүру жөніндегі қаулысына қарсы, ал жергілікті билік өкілдері дүңгіршектер қызыл сызықтың үстінде тұр деп жер иелеріне өтемақы ұсынып отыр. Тараптардың пікірін әріптесім Айдарбек Айтмұхамбетұлы тыңдап қайтты. Над бутиками вон по 5-6 проводов висит. Это согласно охранной зоне, они там не должны висеть. Бұл қаланың орталық базары. Кезінде кәсіпкерлер жерді сатып алып, жолдың жиегіне сауда нүктелерін қойып тастаған. Енді олар жарық желілерін жаңартуға кедергі келтіріп тұр. Жобалаушы Тамара Калкованың айтуынша, дүңгіршектер қызыл сызықтың сыртына салынған. За красной линией строительство согласно. Қызыл сызықтан кейін құрылысқа тыйым салынған. Сонымен қатар өрт сөндіру техникасының өтуіне ара қашықтық 6 метр болуы шарт. Талап сақталмаған. Бұл жерге көлік сыймайды. Биыл қалалық әкімдік сауда нүктелерін сүру жөнінде қаулы шығарды. Онымен 17 кәсіпкер келіспей отыр. Шағымданушылардың айтуынша, шенеуніктердің шешімі заңсыз. Іс сотқа жетті. Жерді алмайық, басқа альтернативтік жолы болса, мұндай жағдайда жер алынбайды. Бірақ та бұл жан жақты қарасақ, альтернативті жол кең. Яғни жобаның өзінде сымдардың өзін бутиктердің үстіне орналастыратын арнайы мүмкіндік көрсетілген. Сонымен қатар былай қарап тұрсақ, барлық айтқан айғақтардың бәрі, уәждердің бәрі негізсіз. Көбінесе жаңағы заңмен белгіленбеген, заңға негізделмеген.
Шенеуніктердің пайымынша жарық желілерін жаңартуға 28 сауда нүктесін сүру керек. Сондықтан олар жер иелеріне өте мақы ұсынып отыр. Тәуелсіз бағалаушы жер телімімен мүлікті бағалайды. Сол бойынша өте мақы төленеді. Қазір үш кәсіпкермен келісім жасалды. Сот кәсіпкерлердің талабын қанағаттандырмады, яғни қалалық әкімдіктің сауда нүктелері сүрілсін деген қаулысын заңды деп тапты, бірақ оның қашан орындалатыны белгісіз. Өйткені іскер азаматтар апелляцияға шағым түсірмек. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Төлеген Иманов және Руслан Алиев, Петропавл, хабар 24. Шымкенттегі Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университетіне 75 жыл. Жоғары оқу орнына биыл грант арқылы түскен студенттер саны 2 есе артып отыр. Техникалық білім беретін университет бакалаврға 6116 тәлімгер қабылдаған. Бұл білім гранттары елбасының 5 әлеуметтік бастама бағдарлама аясында іске асып отыр, дейді университет ректоры Дария Қожамжарова. 3 ай бойы іргелі білім ордасы шет мемлекеттен келген студенттерді де қабылдаған. Биыл оларға арнап 150 грант бөлінген. Ал оқу орнында бүгінгі таңда 900-ден астам шетелдік студент білім алады. Сондай ақ 625 магистрант пен 300-ден астам докторант 54 мамандық бойынша гранттар жеңіп алған. Біз қазір білім жолында жаңа үлгілі қазақстандық модельді ұйымдастыруға негіз салып отырмыз. Біздің алдымызға қойған мақсатымыз өте сүбелі деп айтуымызға болады. Ең бірінші дербестік. Осы дербестікті дұрыс пайдалану, ашықтық, ол студенттерменен оқытушы профессор құрамының ортасындағы бір-біріне деген былай сыпайы, ілтипатты қарым-қатынасты орнату және коррупцияға қарама-қарсы жұмыс жасау. Мерейлі отбасы байқауының жеңімпаздары 8 қыркүйекте анықталады. Жарыстың ақтық кезеңіне әр өңірден 16 отбасы жолдама алды. Ұлттық байқау осымен 5 жыл ұйымдастырылып келеді. 2014 жылдан бері бұл шараға 12000-ға жуық отбасы қатысқан. Ал биыл 3000-ға жуық жанұя өзара бақтарын сынады. Ақтық сынға шыққан жанұялардың қатарында Димаш Құдайбергеновтың отбасы, Айтпаевтар әулеті де бар. Жеңімпаздарды марапаттау шарасы сенбі күні Астанадағы Қазақстан концерт залында өтеді. Ұйымдастырушылардың айтуынша, жылдан жылға қатысушылар қатары көп балалы отбасылармен, еңбеккерлер әулетімен және династиялық дәстүрді жалғастырған жанұялармен толығып келеді. Естеріңізге сала кетейік, 9 қыркүйек күні қазақстандықтар отбасы күнін атап өтеді. Қазір өңірлерде 16 отбасы іріктеп алынды. Енді осы 16 әулеттің ішінде республикалық жеңімпаз қай әулет болатынын біз оны жақында көретін боламыз. 31 тамыз бен 7 қыркүйек аралығында SMS дауыс беру және интернет дауыс беру оны анықтайтын болады. Бұл енді бекітілген тәртіп бойынша жүргізіледі. Астанада жедел жәрдем қызметкерлері арасындағы чемпионат аяқталды. Биылғы бәсекеге еліміздің барлық өңірінен 18 бригада қатысты. Бұған қоса алыс жақын шетелден келген командалар да бар. Олар 8 түрлі жағдай бойынша өзара мықтыны анықтады. Төрешілер үздіктерді жұмыстың сапасына, жылдамдығына және басқа да қасиеттер бойынша іріктеді. Сонымен жарыс қорытындысы бойынша Көкшетау қаласынан келген бригада үздік атанды. Екінші орында тараздық мамандар болса, елордалық топ үздік үштікті қорытындылады. Айта кету керек, республикалық жарыс осымен 3 жыл қатарынан өткізіліп тұр. Ал оның жеңімпаздары енді алдағы халықаралық додаларда ел намысын қорғауға мүмкіндік алды. Шетелден келген мысалға оқытушыларымыз бар. Олар Израильден, Америкадан, Германиядан, Қытайдан, Малайзиядан келген осындай дәрігерлер бар. Олар профессорлар, сондай. Осы нағыз жедел жәрдем әрекеттерін жасаудың үйрететін сондай мамандар, солардың мастер-классы болады. Біздің мына осы келген қонақтарымызды жан жақтан республиканың түкпір-түкпірінен келген осы мамандар, жедел жәрдем мамандарының барлығын соған үйретеміз. Киносүйер қауымға қуанышты хабар. Бүгін біздің арнадан жаңа бір бағдарлама көрерменге жол тартады. Осы аптада қандай фильмдер прокатқа шығады? Қазақстан нарығындағы кассалық жинақ бойынша табысты 5 киноны білесіз бе? Немесе көпшілік күткен көркем сериалдардың жалғасы экранға қашан жол тартады? Осы және өзге де сауалдардың жауабын бүгін сағат 21:30-да
кинобизнес бағдарламасынан біле аласыздар. Тілшілеріміз оқиға орнында жүр. Новости – наша жизнь. Біз Европадағы ең ірі жел электр станциялардың біріндеміз. Өрт сөндіру көлігінің үстіне мініп алып. Қойтса погружаться на глубину до 20 метров. Мы видим, что в Берлине неспокойно, стражи порядка констатируют десятки задержаний. Их задача принять со спутника сигнал и распространить на близлежащую территорию. Впрочем, тысячи казахстанских семей так никогда и не забудут об испытаниях на Семипалатинском ядерном полигоне. Астана опера, мемлекеттік опера және балет театра. Бұл елорданың сол жағалауында орналасқан сәулеттік үлгісі ерекше нысанның бірі. Жаңалықтарым жалғастырамыз. Барыс құрлықтық хоккей лигасындағы жаңа маусымды сәтті бастады. Елордалық хоккейшілер алғашқы ойын Нижнекамскіде Нефтехимик командасымен өткізіп, 6-1 есебімен басым түсті. Енді Андрей Скабелка шәкірттері ертең Қазан қаласында Ақбарыспен айдынға шығады. Бүгін Алматыда Ұлттық Олимпиада комитеті 18-ші жазғы Азия ойындарының женгпаздары мен жүлдегерлерін марапаттады. Құрлық додасында женгпаз атанған спортшы 10,000, күміш жүлдегер 5,000, ал қола медаль иегері 3,000 ақш долларын иеленді. Түбірлі додаға шәкірт дайындап апарған ұлттық құрама бапкерлері де ақшалай сыйақы алды. Индонезияда өткен ойындарда 15 алтын, 17 күміс, 44 қола медаль жеңіп алған Қазақстан құрамасы бейресми командалық есепте 9-ші орыннан көрінген болатын. Төрешілер тарапынан қиянат көрген былғары қолғап шеберлерінің еңбегі ескерусіз қалмапты. Әбілхан Аманқұл мен Асланбек Шымбергеновке алтын медальдің сыйақысы табысталды. Ол жақта әр жеңілген қазақ боксшылар жеңілген жоқ деп есептеймін өз мойым. Олар ең соңына дейін жігітше тұрып төбелесті әр қарсыласпен. Енді біраз кедергілер болды, өздеріңіз білесіздер. Алланың бұйыртқан медалі осы болды. Бірақ жарыс ойдағыдай әлі алда Құдай қаласа жарыстар көп. Сол жарыстарды есеміз қайтарамыз деген ойдамыз. Дайындығымыз өте жақсы болды, командалық дайындығымыз да өте жақсы болды. Енді өзім алтын алам ба деп ойлап едім, бірақ күміс алып қалдым. Жеңілдім деп ойламаймын, бірақ енді сондай жағдай болып қалды. Оған да шүкір. Астанаға УЕФА бас хатшысы Теодор Теодорис келді. Құрлықтағы алодоптың жай күйіне жауапты маман
Елордадағы футбол үйінің құрылысымен де танысты. Қазақстан футбол федерациясының бас хатшысы Азамат Айтқожин құрметті мейманға көп функционалды кешеннің қарашайында пайдалануға берілетінін айтты. Нысан УЕФА мен Қазақстанның бірлескен жобасы аясында салынып жатыр. Үш қабатты ғимараттың ішінде жабық футбол манежі де бар. Қазір бұл алаңда еліміздің жастар құрамасы жаттығып жатыр. Кешен ашылған соң мұнда Қазақстан футбол федерациясы мен кәсіпқой футбол лигасы көшіп келеді. Уэлта Коп күндігінің 11-ші кезең артта қалды. 207 шақырымға созылған сайыста Астана велокомандасының капитаны Мигел Анхел Лопес тәуір нәтиже көрсетті. Күн сайын жалпы есептегі жағдайын жақсартып келе жатқан колумбиялық велоспортшы мәре сызығын 17-ші болып кесті. Лопес кезең жеңімпазы Алессандро де Маркиден 2 минут 2 секунд ұтылды. 11-ші кезеңнен кейін жалпы есепте британиялық Саймон Йетс топ бастады. Испаниялық Алехандро Вальверде небәрі 1 секунд ұтылып, 2-ші орынға жайғасты. Үздік үштікте колумбиялық Найро Кинтана бар. Астана капитаны Мигел Анхел Лопес көшбасшыдан 27 секунд қалып келеді. Бірнеше минуттан кейін қазақстандық футболшылар ұлттар лигасындағы алғашқы матчын өткізеді. Қарсылас Д тобындағы фавориттердің бірі Грузия ұлттық құрамасы. Станимир Стойлов баптайтын жігіттердің дайындығы қандай? Жарақат алғандар бар ма? Осы және өзге де сұрақтарды әріптесім Нұршапағат Несіпбаевтан сұрап көрейік. Ол қазір бізбен Астана аренадан тікелей байланысқа шықпақ. Нұршапағат, кеш жарық, бүгінгі ойыннан қандай нәтиже күтейік? Қайырлы кеш, Әнуарбек. Жалпы бүгінгі ойыннан ұлттар лигасы тарихындағы тұңғыш кездесуден стадионға ағылған қалың жанкүйерде бізде тек жақсы нәтиже күтеміз. Олай деуімізге толық негіз бар. Күні кеше матч алдындағы баспасөз мәслихатында ұлттық құраманың бас бапкері Станимир Стойлов жалпы қарсыластың барлық айла тәсіліне дайын екенін айтты. Сондай ақ құрамаға шақырту алған жігіттер жарақаттан аман. Жалпы олардың барлығын бүгінгі кездесуге 100% әзір деп айта алмаймыз. Себебі кей жігіттерге ішкі біріншіліктегі ойындарда уақыт жете бермейді. Бұл олардың физикалық дайындығына тікелей әсер етеді. Бұл жағдайды ұлттық құраманың бас бапкері де мойындап отыр. Жалпы ойын тәжірибесі аз футболшылардың қатарында ресейлік Уфаның шабуылшысы Еркебұлан Сейдахмет те бар. Енді аз кем қарсыласқа тоқталсақ, Грузия ұлттық құрамасының бас бапкері Владимир Вайс қазақ футболын жақсы біледі. 3 жыл алматылық қайратты жаттықтырды. Сондықтан біздің кей жігіттердің мүмкіндіктері мен ойын мәнері оған таңсық емес. Жалпы олардың құрамында да айтарлықтай өзгеріс жоқ. Жалпы Әнуарбек, бүгінгі ойын алдындағы матч алдындағы көңіл күй жағдай әзірге осылай болып тұр. Иә, жанкүйерлердің дауысын тыңдап тұрмыз. Нұршапағат, кезінде Станимир Стойловтың Астананы ал Владимир Вайстың қайратты жаттықтырғанын білеміз. Клубтық деңгейде басталған бәсекелестік ұлттық құрамалар деңгейінде жалғаса ма? Иә, Нұрбек, жалпы жасыл алаңдағы тартыстан бөлек бапкерлер арасындағы тактикалық текетіресте футболсүйер жанкүйерлердің қызығушылығын тудырып отыр. Алайда әзірге екеуі де сыпайылық сақтап, бір-біріне тек жылы сөздер ғана айтып жатыр, бірін-бірін мақтап, жақсы сөздер ғана арнап жатыр. Тіпті Грузия ұлттық құрамасының бас бапкері Владимир Вайс Грузия мен Қазақстанды Д тобының фавориттері деп атады. Қағаз жүзінде болса да, алайда оның Санимир менің досым, алайда матч кезінде ол менің қарсыласым деген бір ауыз сөзінің өзі бар жайдан хабар беретін сияқты. Әнуарбек, матчтың басталуына санаулы минуттар ғана қалды. Біздің жанкүйерлер, қазақ жанкүйерлері әлі де Астана аренаға лек-легімен келіп жатыр. Ойынның қорытындысын біз алдағы уақытта да хабарлайтын боламыз. Мендегі бар ақпарат әзірге осы. Сөз тізгіні өзіңізде. Нұршапағат, және соңғы бір сұрақ. Өткен жолы бір ойында Астана аренаның алдында кіреберісте кептеліс болған еді. Қазір халық қарасы сондай көп емес сияқты. Әлде кептеліс жоқ па? Әнуарбек, мен жаңа өзім айтып өткендей, жанкүйерлердің лек-легімен әлі де келіп жатыр. Олардың көп бөлігі Астана аренаға, стадионға яғни кіріп кетті. Алайда айтарлықтай кептеліс жоқ. Жанкүйерлердің бүгін жұмыс күні болғанына қарамастан ұлттық құрамамызды, біздің жігіттерді қолдауға келген астаналықтардың, жалпы қала қонақтарының қарасы қалың. Дей тұрғанмен барлығы тәртіп бойынша билеттерінде, болмаса шақырту
қағаздарына көрсетілген орындары бойынша рет-ретмен лек-легімен кіріп, стадионға орналасып, кіріп жатыр. Айтарлықтай тәртіпсіздіктер орын алып жатқан жоқ, ондай кептелісте жоқ, барлығы тәртіп бойынша өтіп жатыр. Мендегі бар ақпарат осы. Шатапағат, рахмет, өзіңнен жақсы жаңалық күтеміз. Құрметті көрермен, біз жаңалықтарымыз әрі қарай жалғастырамыз. Хабар арнасы 10 қыркүйектен бастап тағы да «Сүй» деп аталатын романтикалық телехикаяны көрермен назарына ұсынғалы отыр. Жастардың өмірінде жиі кездесетін шынайы оқиғаларға негізделген романтикалық кинотуындының алғашқы көрсетілімі Алматыда өтті. Тілшіміз Индира Аразалинова толықтырады. Фильмнің басты кейіпкері Аян Дәулет отбасының баласы, білімді, сымбатты жігіт. 2 жыл бұрын оның сүйген қызы Асыл жол апатынан қаза табады. Қайғы құшқан жігіт көп ұзамай Мерей есімді қызбен танысып бас қосады. Бірақ сюжет желісі күтпеген жерде шиеленістерге ойысады. Бұнда бүгінгі қоғамда болып жатқан жастар арасындағы қарым-қатынас, махаббатқа адалдық, достыққа жақын болу, отбасы мүшелерінің арасындағы қарым-қатынас секілді дүниелер алдыңғы орынға шығарылған. Бұның ішінде күнделікті қарапайым қазақ отбасыларының өмірінде болып жатқан түрлі үдерістерді, түрлі дүниелерді көріп білуге болады. Сонысымен де көпшілік көрерменге қызық болады деген сенімдеміз. Телехикая Алматы қаласы мен Алматы облысының көрікті жерлерінде түсірілген. Кинотуындының режиссері Асхат Мұсабай. Хатымды оқыдым. Дайынсың ба? Мен кіммін? Бастауым қайда? Актерлік састықтар негізінен бізде жаңа танылмаған есімдерді ашуға тырыстық. Дебют болды. Басты рөлдегі қызда да, жігітте де осылай үлкен рөлде. Шалқар Құдайберген деген алматылық жігіт. Съемочный процесс дейді ғой, бізде ондай қатты қиын болған жоқ, шын айтқанда өте қызық болды. Қызық жағдайлар көп болды, локациялар өте көп болды бізде. Мен енді өз рөлімді алып шыққан сияқтымын негізі. Образы өзіме жақын, тәрбиелі, ақ көңіл, бірақ керек кезде өз мінезінде көрсете алатын қайсар қыз. Маған өте ұнады жалпы, өйткені бұл өмірден алынған оқиғалар өте көп, жастарға арналған. Көрерменді тарту үшін телехикаяда түрлі тәсілдер қолданылған. Әуе шарлармен шу, аспалы жолдармен жүру, өзен көлде қайықпен серуендеу сынды көріністер мен сценарийдің сюжетін толықтыруға тырыстық дейді режиссер. Сонымен қатар заманауи графикалық әдістер де кеңінен қолданылған. Телехикая 10 қыркүйектен бастап Хабар арнасында дүйсенбі мен бейсенбі аралығында көрсетілетін болады. Индира Оразалинова, Мұхит Құдықбаев, Хабар 24, Алматы. Және хабар соңында қызықты ақпаратпен тәмамдасақ. Үндістанның Коимбатур қаласының тұрғыны ежелгі қару-жарақ пен тиындарды жинаумен айналысады. Джайш Кумар Пандианның коллекциясында 2000-нан астам көне жәдігер бар. Айтуынша, темір мен тастан жасалған қарулар 500 жыл бұрын қолданылған екен. Пандианның қызығушылығы мектеп кезінде тарих сабағында оянған. Содан бері ол ежелгі жауынгерлердің қару-жарақтары мен құрал саймандарын жинаумен айналысып келеді. Оның ендігі арманы музей ашып, жәдігерлерді көпшіліктің назарына ұсыну. Бұлардың барлығын 12 жыл бойы жинадым. Коллекциямда 50-ге жуық қару түрі бар. Басым бөлігі Сангам кезеңі, Виджаянагар империясы мен Ұлы Мағолдар кезеңдеріне тиесілі. Құрметті көрермендер, сағат тура 20:00-де орыс тіліндегі жаңалықтармен әріптесім Сергей Гергель таныстырады. Ал мен өздеріңізден қоштаспаймын. Келесі сағатта қайта эфирде жүздескенше.